Вот для детей так какая горка. О, дети на батуте играют. Вот качель установили. О, там дрон летает. Места все заняты. Должен начаться концерт. Народу, друзья, очень-очень много. Вот так у нас сегодня отмечают праздник День рыбака и мусульманский праздник Койрам Байрам. Айтқалиева Рима. Вручают награды. Бисекенов Сырымбек Махпурович, Каспий балық өндірістік кооперативінің мото катер капитаны марапатталады. Каспий балық, каспий рыба. Мағзомова Клара Аққалиевна, Каспий балық өндірістік кооперативінің менеджері марапатталады. Камзаева Айман Бақтығалиевна, Каспий балық өндірістік кооператив. Мангал, шашлык. Надувная горка для детей. Дети играют, катаются. Дети на батуте вот играют. Осындай мәтінде Аламан бәйгеде жүлделі екінші орынға ие болған Құлагер шаруа қожалығы Жамбалаев Жандарбек толғанай атты сәйгілікпен екінші орын жүлделі 250 мың теңге ақшалай сыйлығы. Сәлен Аршат шабандозы. Бапкері Ахат. Первое место 150 тысяч, а первое место 250 тысяч. Это на скачках. Осындай мәтінде Аламан бәйгенің бас жүлдесі. Второе место 150 тысяч. Балжигитов сейчас марапатталады. Самал жел атты сайгылыппен. 500 мың теңге ақшалай сыйлығы. Бахай корпорациясы. Балжигитов сейчас. Б
Бекер айтпаған. Жаңбырдан кейінгі көктей бүгінгі олардың ізін жалғаған жаңа буын балықшылар өсіп шықты. Бүгінде балық шаруашылығы өз дәрежесіне қарыштап дамып келеді. Сондықтан олар қандай марапатқа болса да лайық. Мереке тос. Корабли и капитаны, батареи простор живой, мир отдай гулянам милый. Друзья, вот там у нас школа. До этой школы мне надо добираться по этим зарослям. Вот народу сколько, друзья. Здесь немножко ветерок, но ничего. Я уже до дому.
Вот такая колючка, еле прошел. Хорошо проход нашел, друзья. Ужасть.